Сондай-ақ мемлекет басшысы ұлттық банк төрағасын қабылдады деп хабарлайды Ақорданың баспасөз қызметі. Тимур Сүлейменов қаңтар-ақпан айларындағы ақша кредит саясатының қорытындысы, инфляция қарқыны, алтын валюта қоры, ұлттық қор балаларға жобасының барысы туралы баяндады. Сондай-ақ президентке клиенттердің қаражатын интернеттегі алаяқтардан қорғау үшін антифрод орталық құру, мемлекеттік сатып алу мен бюджеттің ашықтығын қамтамасыз ету үшін цифрлық теңгенің әлеуетін пайдалану жайында мәлімет берілді.